Ақмола облысында минивэн мен пойыз соқтығысты. Оқиға сағат таңғы 6:45-те Бурабай Шортанды учаскесінде болған. Апаттан қаза тапқандар бар. Ресми мәліметке сенсек, көлік жүргізушісі бағдаршамның қызыл түсі мен шлагбаумның жабылғанына қарамастан теміржол өткеліне шығып кеткен. Осының кесірінен локомотив тоқтай алмай көлікпен соқтығысты. Қазақстан теміржолының мәліметінше, өткелдегі белгі беру құрылғысы жұмыс істеп тұрған кезекшіде оқиға орында болған.